YouTube арнамызда тікелей эфир жалғасады көрермен, және сенбілік эфирде ерекше эмоциямен отырмыз жанымызда. Бекзат пен Назерке жұп ретінде дәл қазір енді эмоцияларыңызды білдіре кетсеңіздер. Енді бір жағынан өкініш бар. Тағы кішкене отырып қимастық бар деген сияқты. Bir жағынан қуаныш бар, өткенде мен Әрине. Назеркені таптым деген сияқты ғой. Шынымен қуаныштымын. Бұл маусым маған шынымен көп отқан жоқпын. Бірақ та бұл маусымда менің үлкен жетістік табуыма қысқа ғана уақыт керек болды. Меніңше сіз мақсатпен келіп, сол мақсатыңызды орындап, қысқа уақытта бәріне үлгеріп шығып бара жатқан сияқтысыз. Мен енді бақыттымын. Сен ше? Мен де бақыттымын. Енді мен жаңа Бекзаттың өзіне айтып жатырмын ғой. Рахмет, мен өмірімде пайда болғаныңа деп. Не деген керемет, бір-біріне деген алғыс. Иә, сол. Жаңа мен де айтып жатырмын. Мен саған деген жерде ғашық болып жатырмын деп жатырмын.